Бәріне сәлем, сіздермен бірге Әсел Серікқызы, бұл чат-бот сабағы. Бүгінгі сабақта біз қандай да бір тегін сабақ чек-лист арқылы Инстаграмға подписчик жинау үшін қолданылатын чат-бот воронкасын жасауды үйренеміз. Ең алдымен біз қандай да бір шарт беруіміз керек. Өйткені шарт болмаса, біздің ботымыз іске қосылмайды. Мысалы, мен клиент табудың 10 жолы атты чек-лист бергім келіп отыр. Сол үшін мына жерде менде шарт клиент деген сөз болады. Выбор соответствие полное совпадение болу керек. Енді мұнда сообщениеде өзім жіберетін хатымды жазамын. Мысалы, сәлем. Мен Серікқызы, таргетолог, саған дәл қазір клиент табудың 10 жолы атты тегін чек-лист қолданылды. Ол арқылы клиент табудан қиналмайтын болады. Чек-листті алу үшін маған келгеніңіз келген соң тексеру батырмасын басыңыз. Енді мұнда осы тексеру батырмасын қосуымыз керек. Кнопки деген бөлімде добавить кнопки. Мұнда жаңа сөзді жазамыз. Тексеру. Тұсын таңдасақ болады. Кнопканы добавить. Енді ботымыз тексеріп көрейік. Алдымен сақтап алуымыз керек. Сохранить. Бізде алғашқы блок пайда болды. Енді осыны тексеріп көрейік. Шарт сөз жазамыз. Біздің алғашқы хатымыз келді. Енді дальше келесі блогымызды тұтамыз. Ол үшін мына блокты басып тұрып, төмен тапсаңыздар, келесі блок құрылады. Мына жерде сразу уақытын, қанша уақытта келесі блок бару керек, соған настройка істеп қойсақ болады. Сонда мысалы келесі біздің хатымыз 7 секундтан кейін бару керек. Сохранить. Нақайын келесінемізді жазамыз. Тексеруді басқан соң, мысалы, қазір күте тұрыңыз.
беріп көрейін. Қандай да бір смайлик салып қойып. Енді осы блокты сақтаймыз. Енді істеп көрейік. Мынаны тексеруді бассақ, келесі сообщениеміз барды. Енді келесі блогымыз құрамыз. Бұл келесі блок бізде мысалы уақыты 10 секундтан кейін болу керек. Енді тіркелген соң бізде супер. Смайлик қосып қояйық. Біздің алғашқы клиенттерді алып табысымызды арттыруға басқан қадамыңызға қуаныштымын. Енді мұнда материалды алу үшін төмендегі батырманы бар. Енді батырманы қосамыз. Жаңа чек-листіміздің атын жазып қоямыз. Клиент табудың. Енді мұнда жаңа чек-листіміздің тақырыбын жазып қоямыз. Клиент табудың жолы. Мұнда сол сабағымыздың или видео болсын, телеграмдағы сабақ болсын, чек-лист болсын, соның ссылкасын қоюымыз керек. Менің жаңа тегін чек-листім Google дискте сақталған. Міне осы мен алдын ала дайындап қойған чек-листім, осының ссылкасын алып мына жерге қоятын боламын. Добавить. Сохранить. Жаңа тексеріп көрейік. Қайтадан ботымыз тексеріп көреміз. Клиент. Алғашқы хатымыз келді. Тексеру батырмасын басамыз. Күте тұрыңыз, тексеріп көрейін. Енді 10 секундтан кейін бізде келесі хат келу керек.
Біздің келесі хатымыз чек-листіміз келді. Енді келесі блок. Менімен бірге болыңыз. Алды. Көп пайдалы ақпараттармен бөлісіп отырамын. Енді тағы бір блок қайт. Егер чек-лист ұнаса, бізбен кері байланыс етемін. Мәлімдесіп қоямыз. Сохранить. Міне блогымыз құрылды. Осымен болды. Енді осының барлығын енді қайттан тексеріп көрейік. Біз жаңа последний істеген блоктарға уақытын қоймадық қой. Уақытын қойып. Мысалы 10 секунд. Енді ботты тексеріп көрейік. Шарт сөз жазамыз. Міне хатымыз келді, сабағымыз келді. Ботымыз жұмыс істеп тұр. Келесі сабақта кездескенше барлығыңызға сәттілік.